Балқаш жылу электр станциясының жобалау жұмыстарын кешіктіргендер жазасын алды. Жұмыс қайта жанданды. Бұл жөнде бүгін орталық коммуникациялар қызметінің брифингіне қатысқан Самұрық энерго акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Алмас Адам Сәтқалиев хабарлады. Естеріңізде болса, мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында жылу электр станциясы құрылысы мен инфрақұрылымына қатысты сын айтқан болатын. Өйткені 2012 жылы рәсімделген жобаның әлі күнге дейін құжаттары дайын болмады. Елбасының бұл станцияға баса назар аударуына негіз бар. Өйткені Балқаш электростанциясы еліміздің оңтүстігіндегі энергия тапшылығын азайтуға септігін тигізуі тиіс. Қазірде жұмыс кестеге сай жүргізілуде, дейді брифингке қатысушылар. Қажетті инфрақұрылым жасалуда. Атап айтқанда, Қараөткел теміржол станциясы кеңейтілуде. Су жетегі салынып жатыр. Мамандардың сөзіне сенсек, құрылыс жұмыстары белгіленген уақытта, яғни 2018 жылы аяқталады. Оңтүстік өңірдің қуат тапшылығын жою да осы мерзімге белгіленіп отыр. Бұл мақсатта бірнеше жоба жүзеге асады. Үлкен жобаны іске қосайық деп жатырмыз. Мына Екібастұздан бастаған 1,5 шақырымнан асқан электр желілі 500 киловольттық және де 3 қосалқы станция саламыз. Елбасының берген жаңағы үлкен тапсырмасы Балқаш жылу электростанциясын салу, оны мына Самұрық энерго компаниясы іске кіргізеді. Сонымен келешекте біздің оңтүстік аймақтардың тапшылығы болмайды деп мен сенімдімін. Келер жылдан бастап Кегок акционерлік қоғамының тарифтік құны 9%-ға дейін артады. Бұл кәсіпорын шығындарының көбеюіне байланысты. Алайда бұның тұтынушылар үшін қалай әсер ететіні әзірге белгісіз.